Алатыра облысында көп балалы және мұқтаж отбасыларға қашықтан оқу үшін 17 мыңға жуық компьютер қажет. Қазір сол керек құралдар таратыла бастады. Енді интернет желісі тартылмаған үйлерге Wi-Fi роутерлер сатып алынбақ. Тақырыпты Асланбек Шығыр тарқатады. Қала маңындағы Еркінғал ауылының тұрғыны Чапай Есқалиевтің төрт немересі де биыл өзге балалар секілді қашықтан оқиды. Бірақ үйдегі жалғыз ноутбуктың бәріне бірдей жетпесі де анық. Өткен оқу жылының соңғы 90-да қашықтан білім алу үшін мектеп әкімшілігі төрт оқушыға бір компьютер беріпті. Үйде төрт бала бар оқитын, ал екеуі төртінші оқиды, екеуі біреуі бірінші оқиды, біреуі үшінші оқиды. Балдар мектептен таратылғанда ол жаңа мектеп берді. Сонымен балдар кезек-безе оқып шықты. Сабақ аяқталғасын, о жалпы мектептің жаңа орнына қайтадан тапсырдық бердік. Енді биылда солай беретін болар деп үміттейміз. Облыстық білім басқармасының айтуынша, мұнайлы өңірде 17 мыңға жуық отбасы компьютерге мұқтаж. Қазір мектептердегі 15 мың компьютерді тарату жұмыстары басталған. Мектептегі жаңа оқу жылы басталғанша 15246 мектеп компьютерлері қайтарымды келісіммен таратылып берілуде. Бұдан басқа енді 3000 оқушыға қазір интернет желісінің қосу қажеттілігі анықталып отыр. Мектептің жалпыға міндетті оқу қорынан облыс бойынша 3000 роутермен қамтамасыз ету мәселесі де қазір шешілуде. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері компьютерлер мен Wi-Fi роутерлерді сатып алу жұмыстарын қадағаламақ. Бүгіннің өзінде аудандардағы білім бөлімі жаңа оқу жылына сатып алынатын құрал жабдықтың тізімін жасақтап үлгерген. Все технические спецификации на покупку. Керекті жабдықтарды сатып алу кезінде бақылау күшейеді. Яғни бағаның қымбаттауы негізі сатып алу секілді заңсыздықтарға, жемқорлық фактілеріне жол бермеу мақсатында бірқатар жұмыстар атқарылады. Сонымен қатар мұнайлы өңірдегі кезекші сыныптарда балаларын оқыту үшін ата-аналардан 21 мың өтініш келіп түскен. Айта кетейік, облыстағы 170 мектепте бастауыш сынып оқушылары қатаң санитарлық шараларды сақтай отырып білім алмақ. Асланбек Шығыр, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Оқушыны қолда республикалық қайырымдылық акциясы басталды. Шараның мақсаты оқушыларда тегін компьютер және жоғары жылдамдықта интернетпен қамтамасыз ету. Бұл жоба мектепке жол бағдарламасы аясында жүзеге асады. Қазір ел бойынша 20 мыңнан аса оқушы компьютерге мұқтаж. Айта кетейік, іс-шара білім және ғылым министрлігі, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы және менің Атамекенім қоғамдық бірлестігінің қолдауымен өткізіледі. Балам тіркелген ба, тіркелмеген ба, осы тізімге кірген ба, кірмеген ба деген сұрақ болса, ол жерде форма бар. Формаға кіргенде баланың иінің соңғы үш цифрын кіргізу керек. Сол жерге үш соңғы цифрын баланың кіргізсеңіз, ол табличный формада ашылады. Ол жерде табличный формада өңір, қай өңір, қай аудан, қала, қай мектеп жазылып тұрады. Ол жаққа тізімге сіздер кірмесеңіздер, алаңдамаңыздар. Бұл тек қана бірінші кезекте тұрған көмекке мұқтаж балалардың тізімі.